Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қымбатты бокс сүйер қауым. Ұзақ уақыт жол жүріп, мінекей Ухань қаласына келіп отырмыз. Қытай мемлекеті бұл жаққа келіп жатқан сапарымыздың екі негізгі мақсаты бар. Біріншіден, кәсіпқой бокс комиссиясы, Қытай кәсіпқой бокс комиссиясы мен екі жақты келісімге, яғни меморандумға қол қойғалы жатырмыз. Бұл не дегеніміз, бұл екі мемлекет арасындағы кәсіпқой бокс өте жоғарғы деңгейде дамиды деген ниетіміз бар. Ол біріншіден. Екіншіден, жақында өздеріңіз білесіздер, Қазақ боксинг менеджмент іске қосылған болатын. Алғашқы жобасы ретінде Али Балоев осындағы жергілікті промоутерлік компаниясының ұйымдастыруымен өтіп жатқан кәсіпқой бокс кешінде басты жекпе-жекте өнер көрсетеді. Бұл жекпе-жек WBO Global тұжырымы бойынша титул сарапқа салынайын деп жатыр. Қарсыласы француздық Сирил Макиади деген боксшы. Сондықтан да бір қазағым айтады ғой, бір оқпен екі қоянды атып жатқан сәттердің бірі. Сондықтан да Қытай еліндегі болғалы жатқан осындай жақсы кәсіпқой бокс әлемінде өзіміздің еліміздің боксымыздың дамуына үлкен үлес қосады деген ниеттеміз. Бұл өте маңызды жекпе-жектердің бірі Алидің карьерасындағы. Сондықтан Алиге де сәттілік тілеп қойыңыздар, бізге де қолдауларыңызды көрсете отырыңыздар. Өйткені осындай келісімшарттар, осындай меморандумның арқасында екі мемлекет қана емес, сондықтан жалпы Азиядағы кәсіпқой бокстың дамуына өте үлкен үлес қосылады деген ниетіміз болды.